Халықпен бірге жұмыс істейтін контингент өкілдерінің барлығын вакцина алуға шақырамын. Себебі ұжымдық иммунитет қалыптасқан жағдайда ғана біз індетті жеңе аламыз. Бұл вирусты жұқтыру қаупі жоғары ортада еңбек ететін дәрігер-эпидемиолог Гүлнур Ерғали қызының кеңесі. Гүлнур Ильясованың медицина саласындағы еңбегі өтілі 8 жыл. Дәрігер эпидемиологтың коронавирус инфекциясымен күресте алдыңғы лекте жүргеніне жылдан асып барады. Екпенде аймақта алғаш болып қабылдағандар қатарында. Жұғыл қаупы жоғары деп медицина қызметкерлері бірінші этапта таңдалғандықтан мен өз еркіммен вакцинаны алдым. Бірінші ақпан күні алдым, екінші турын 22 ақпанда алдым. Осы екпені алғаннан кейінгі жағдайым жақсы. Ондай кері әсерлер, жағдайлар ешқандай байқалған жоқ. Қазіргі таңда барлығы жақсы. Әрбір екпеден жергілікті және жалпылама реакциялар болуы мүмкін адам организмде. Жалпы реакциялар ол шынаға әлсіреу болуы мүмкін, дене температурасының көтерілу болуы мүмкін, ұйқышылдықтың болуы мүмкін, буындардың сырқырауы, ауырсыну, бас ауыру болуы мүмкін. Ал жергілікті реакциялар ол шынаға екпе салған жердің ауырсынуы, ісінуі сияқты белгілер болуы мүмкін. Гүлнур Ерғалиқызы халықпен тығыз байланыста болғандықтан екпе алуды өзімен жақындарының амандығы үшін құп көрген. Жолдасымен бірге 4 бала тәрбиелеп отыр. Білікті маман біздің баяғы қалпымызға оралуымыз үшін ұжымдық иммунитет қалыптастыру қажет деп санайды. Халықпен бірігіп жұмыс жасайтын барлық контингент өкілдерін вакцинация жасалуға шақырамыз. Себебі ұжымдық иммунитет қалыптасқан жағдайда ғана біз баяғы халыққа, баяғы өмірге орала аламыз. Сол себепті бұл коронавирус инфекциядан құтылудың ең басты спецификалық арнайы жолы екпе деп ойлаймын. Нөмір 3-ші қалалық емханада вирусқа қарсы вакцинаны егетін арнайы орын жабдықталған. Екі кезең бойынша 8 дәрігер еңбек етеді. Бүгінге дейін 1,5 мыңнан астам адам вакцинаның алғашқы кезеңін қабылдаса, 650 тұрғын екпенің екінші компонентін салдырыпты. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.